Алматының Медеу ауданында іс суытпай кісі тонаған күдіктілердің бірі ұсталды. Баукеспелердің қолынан мына келіншек зардап шекті. Қас күнемдері әйел адамға дәл оның пәтерінің ішінде шабуыл жасаған екен. Полицияның бастапқы мәліметтерінше бұзақылар төртеу еді. Че, вломились, а начали все шмонать, блин. Трясет. Сейчас успокоится, подождите. Я ее ждала, чтобы приедет. Ранее их не видели, этих людей? Да. Я думала, она открыла домов, он не виден. А что они взяли конкретно? Два телефона. Жәбірленушінің сөзіне қарағанда күтпеген қонақтар өздерін полицейлеріміз деп айтып үйіне кіріп алған. Алайда нақты қай құрылымнан екендігін анықтап айтқан жоқ болатын. Они удостоверение показали, у них синяя какая-то корочка, ну, фотография закрыта пальцем была. Давай этот собирайся туда-сюда, сейчас поедем в отделение, туда-сюда. Короче, я говорю, по какой причине, в чем дело? И они, я говорю, подождите, вам что нужно, ну, деньги, что есть дома. Одна девушка одела мои перчатки и давай по квартире все вот так переворачивать. Пәтер иесі ұзақ уақытта өз-өзіне келе алмады. Тонаушылардың жасаған психологиялық қысымға қарамай жәбірленуші әйел әйтеуір дегенде ыңғайлы сәтті тауып, байқатпай дабылдың нүктесін басты. Домофоннан квартира номер набирать еттік, ол өзі жақтан басқа адам уже жауап беріп тұр екен де, бұл ол үй емес, ол квартира емес деп. Аға, сол грабительдер екен квартирадағы. Соң кіріп бара жатқан кезде біреу ұсталынды, үшеуі қашып үлгерді. Ну тут заявляют, что вы ограбили их. Нет у меня ничего, братан. Нашли или что, как? Я вообще по Евелине позвонил, она говорит, так и так, так, дом. Я пришел, зашел. Все, короче. Бүгінгі күні күдіктілердің бірі полицияның қолында, ол қазір бөлімшеде тергелуде. Қалған үш күдіктінің тұлғалары жедел уәкілдерге белгілі болып отыр. Айтып өтейік, олардың екеуі әйел адам болып келеді. Оларды қолға түсіру азғана уақытың екіншісіндегі іс деп айтып отыр құзырлы мамандар. Алматы полициясы Өзбекстаннан келген кезекті гастарбайтерлерді анықтады. Көрші мемлекеттен келген жұмысшылардың тең жартысы базарлары мен қоғамдық тамақтан орындарда еңбек етсе, қалған бөлігі құрылыс нысандарында тер төккен. Бұл келімсектерді полицейлер Алматының Жетісу ауданында анықтаған. Алғашқы бір сағаттың өзінде шетелдіктердің саны 14-ке жеткен. Қазақстанның көші-қон заңнамасының бұзушылығын тіркеуге алудың тиісті шараларынан кейін көршілес елдің азаматтары Алматының мамандандырылған ауданаралық сотқа оларды жауапкершілікке тарту үшін жеткізілген. Решением административного суда города Алматы данные лица привлечены по статье 517 части 5 суток ареста. А также привлечен к административной ответственности работодатель по статье 519 части 1, которому наложено административный штраф 30 месячный расчетный показатель. Көші-қон полицияда шетел азаматтардың мұндай категориясы Қазақстан аумағында заңды түрде еңбек етулеріне болатындығын атап өткен. Ол үшін тек көші-қон мәселелері бойынша кейбір заңнамаларға өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы заңнан қарастырылғандай, еңбек мигранттарды заңдастыруды қажет болған. Аталған ережелерге сәйкес, бүгінде шетел азаматтардың жеке тұлғалардың қолдарында жұмыс жасауға рұқсат беру тәртібінің едәуір жеңілгендігін естеріңізге саламыз. Алматының Алатау ауданында Түркістан ықшамауданының шыға берісінде орналасқан азық-түлік дүкенінің ішінен ұрлық жасау әрекетінің жолы кесілді. Полицияда айтып өткеніндей, аталған қылмыс жаңа технологияның көмегімен ашылды. Оған дәлірек айтқанда, уақытылы қосылған дабыл мен бейнебақылау камералар сеп тигізді. Смотрите, в руках монтировка. Вот это вернули корзину. Если быстро было, что похоже, снимаете. Вон, видите, монтировка была. Все вскрыли, ушли. Время секунды. 27 секунд было, когда они вскрыли. А сигнализация срабатывает позже. И зайдут вовнутрь. Он разрешается. Зашли, видите. Они ничего не успели взять, да? Да, келіп, мына жақта камераны көрдік, күдіктілердің түрін көріп, осы ауданда іздесу шарасын жүргіздік. Соның арқасында
Усталгандар болса, өздеріне шаң жуытпай қылмыс орнына жақын жерде кездесу өтіп бара жатқан жерлерінен усталгандарын айтып сендірмек болған. Мы мимо проходили, рядом с нами был пацан, с которым мы в кафе познакомились, вместе пили. Он мимо проходил, мы сперва прошли. Он за нами шел и начал сигнализацию играть. Мы обратно прошли посмотреть, что он там делает. Смотрим, он уже магазин взломал и убегает. Алатау ауданының ішкі істер басқармасының қызметкерлері бастапқы материалдарды жинақтау кезінде қылмыс болған жерден тәркіленген айғақтардың, соның ішінде бейнекамералардың таспалары қылмыстық істің қатарына қосылып, жіті тексерілетін айтып өтті. Ал сол арада күдіктілерді полицейлік көлікке салып, аудандық полиция бөліміне жеткізіп салды. Алматының Алмалы ауданының полицейлері Жароков көшесіндегі үйлердің бірінің тұрғынына қатысты қаңтар айының соңында жасалған қарақшылық шабуылдың жүзін ашты. Тергеудің мәліметтеріне сүйенсек, шамамен кешкі ондар кезінде екі ер адам пәтердің ішіне баса көктеп кіріп, адам өмірі мен денсаулығына қауіп келтіретіндей физикалық күш көрсету арқылы асқан дөрекілікпен 50 мың теңге ақшаны, сондай-ақ екі ұялы телефонды алып кеткен. Жәбірленушіге келтірілген залалдың жалпы сомасы 300 мың теңгені құрады. У нас его не было, у нас очень постоянно. Все произошло там внутри, у него дома. Ну, взяли телефон, вышли. Вы сами что делали конкретно? Ну, я ему нанес удар в грудь. Угу. Он пригнулся. Ну, там на диване мы сидели, общались. Он пригнулся. Я его наклонил голову, короче, и все там. Потерпевшие узнали то, что я присутствовал, никаких вредов, которые мне наносили, ничего. Ну, как случилось. Ауыр салдармен аяқталған жол көлік оқиғасы полицейлермен Бостандық ауданында тіркелді. Онда Cadillac Escalade үлгідегі көлік төбе көрсеткен. Аталған ірі көліктің түнгі екілер шамасында Брусиловский көшесімен оңтүстікке қарай бет алып бара жатқаны белгілі болды. Абай даңғылы мен Сатпаев көшесінің арасында жүргізуші тізгінге ие болмай қалып, бетон бағанасына келіп соғылды. Ал содан кейін жеке үйдің қақпасына тірелді. Спали, услышали грохот. Ну, я проснулась, слушаю. Ну, вот потом родственники позвонили по телефону, что влезалась машина в ворота. Сәттілік болғанда жүргізуші құрылыстың өзіне жетпей үйдің қақпасымен тоқтады. Ірі көлік металл шарбақтың жартысын өзімен бірге сыпырып әкетіп, ауланың қақ ортасынан бірақ шықты. Кадиллактың жүргізушісі жол апаты нәтижесінде дене жарақаттарды алып, облыстық ауруханаға жеткізілді. Кейбір куәгерлердің айтуларынша, аталған көліктің рулінде болған ер адамнан спирттік ішімдіктің иісі мүңкіп тұрған көрінген. Көргендердің бұл сөздері полицейлермен тексеріске алынды. Тәртіп сақшылары жол апатының анық-қанығын анықтауға кірісіп кетті. Бағдаршам. Зебра немесе жер асты жол асты өткелімен жолды өтіңіз. Жолды өтерде жол жүргізуші сізді байқағанына және тоқтағанына көз жеткізіңіз. Жолдың маңайында ешқашан ойнама. Тәуліктің қараңғы уақытында ашық түсті киімге, дүмпусіз Алматы, балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорғау. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 177 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 90-ы ізі солмай ашылды. Атап айтқанда, бір адамға ауыр дене жарақатын келтіру фактісі, 10 тонау, 113 өзгенің мүлкін ұрлау, 3 есірткі қылмысы, 20 бұзақылық. Қала бойынша 14 жол көлік оқиғасы тіркелді, 17 адам жарақаттанды.